Инвестициялар және даму министрлігі мамандары көлік прокуратурасымен біргіп санитарлық авиацияның әуе көліктерін тексеруге кірісті. Алматы облысындағы тікұшақ апатына байланысты арнайы комиссия да құрылған. Борт ішінде 5 адам болған, бәрі де ажал құшты. Тікұшақ қалдықтары мен адамдардың денесі Талдықорған әуежайынан 18 шақырым жерден табылды. Әуе кемесін тізгіндеген Виталий Кондратюк ол ең үздік пилоттардың бірі болған. Бұл туралы Аспан компаниясының бас директоры айтты. Америкада құрастырылған тікұшаққа өткен жылы ұшуға жарамды деген сертификат берілген.